Бізде қонақта Айдары. Қымбатты көрермендер, бүгін бізде қонақта облыстық кәсіпкерлер палатасының директор орынбасары Қасымбеков Мақсат. Мақсат, бағдарламамызға қош келіпсіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Қымбатты көрермендер, облыстық кәсіпкерлер палатасына байланысты қандай да бір сұрақтарыңыз, сауалдарыңыз болатын болса, біз сіздермен тікелей эфирде жүздесіп отырмыз. Біз дәл қазір арнайы бейне сюжетті назарларыңызға ұсынамыз, одан кейін қайттан өздеріңізбен жүздесетін боламыз. Облыстық кәсіпкерлер палатасының ұйытқы болуымен Германиядан 2 маман алдыртып, Сарыағаштағы шипажай қызметкерлерінің тәжірибесімен бөлісуге жағдай жасады. Немістің 2 бірдей білікті маманы, ерлі зайыпты Клаус Тео және Моника Адольф 3 апта бойы шипажай қызметкерлеріне келген қонақтарға жоғары деңгейде қызмет көрсетудің қыр-сырын көрсетті. Аспаз Клаус Тео түрлі тағамның дайындау әдісімен бөлісті. Бізге көп нәрсе үйретті бұл кісі. Қалай қонақтармен общение ұстауды, сол сервировканы қалай істеуді, банкетке қалай дайындауды, фуршет қалай жасауды. Менеджер Моника Адольф болса, мейрамхана қызметкерлеріне келушілерге дастархан басында қызмет көрсетудің өзіндік біліктілігімен бөлісті. Шипажайдың тыныс-тіршілігімен жіті танысқан шетелдік мамандар мұндағы сервистік сапасыздық тұстары барын атап өтті. Тайм менеджмент деңгейі өте төмен. Мысалы, бізде 8-де таңғы ас болса, 1 минутқа да кешігуге болмайды, ал мұнда ол талаптар сақтала бермейді екен. Неміс еліне тәжірибесімен бөлісуге келген мамандардың шығынын кәсіпкерлер көтермейді. Мұның барлығын Германия мемлекетінің тарапынан қаржыландырылады. Айта кетейік, дәл осы бағдарламамен өлкемізге 1 жыл ішінде 10-нан аса маман келген. Палата басшылығы алдағы уақытта жергілікті кәсіпкерлердің өтінішін ескере отырып, шетелдік мамандарды шақыртуды жалғастырады. I wish you a good meal. Enjoy your food. Бағдарлама қонағына қандай да бір сұрақтарыңыз болса, 21-44-50 біздің байланыс телефонымыз. Қымбатты көрермендер, кәсіпкерлікке байланысты сұрақтарыңыз болса, хабарласып, атсалысып, белсенділік танытыңыздар. Мақсат Байболатұлы, жалпы бүгінгі күні осы Германиядан маман шақырту, осының ережесі туралы, осы туралы анық-қанық айта кетсеңіз. Енді бастап кетсек, кәсіпкерлер палатасы кәсіпкерлерге көмек көрсетуде, оқыту жағынан, кәсіби бағдарламаны жеткізу жағынан, енді бір бағдарламамыз бұл осы служба старших сеньоров дейміз, СЭС бағдарламасы. Бұл дегеніміз жаңағы неміс мемлекеті 1100-ге жуық пенсияға шыққан мамандардың база данные бар, резюмелері бар. Осы кісілер біз басқа мемлекетке барып іс тәжірибемізбен бөлісеміз деген ниет білдіріп отқан кісілер, осы неміс елінің адамдары. Ол кісілер, кешіресіз, әр саланың жетік меңгерген мамандары ғой сонда? Иә, сол саламен өзіңіз білесіз, неміс елінде бір саланы меңгерсе, ол сол саланы ең жақсы меңгереді. Енді ол жан-жақты салаларды келіп, түсіндіріп, бәрін айтуға дайын. Енді біздің бағдарлама біріншіден кәсіпкерлеріміздің практикасын, сосын басқа елдің тәжірибесін алуға бағытталған. Бұл программамен өзіңізге эксперт шақыру үшін біз кәсіпкерлер палатасына 995500 нөміріне хабарласып, жаңағы менің кәсіпорныма мынандай маманды шақырғым келеді дейміз. Сосын біз сізге резюмелердің тізімін жібереміз, сіз өзіңіз қарап, ішінен іріктеп, сосын жаңағы бәрін расход дейміз, осы расходтың бәрін неміс жағы төлейді. Сосын ол эксперт сізге келіп, процессіңізді бәрін көріп, мүмкін жаңағы процесті оптимизация жасайды ма, немесе мына сервис жағынан болса, осы бейнероликте көрсеткендей тиімсіз жақтарды айтып кетіп, 2 аптадан жоғары сіздің кәсіпорныңызда болып, бәрін жасауға бағдарлама ниеттелген. Енді екінші жағы сізден ешқандай қаражат, жол күресін немесе виза, оның бәрін неміс жағы төлейді. Ал бағдарламаның программасы бойынша сіз тек қана соның тұратын
жататын орын қамтамасыз етесіз. Сосын екінші жағы жаңағы суточный дейміз. Суточный емес, тек қана 5 евроға дейін жетеді. Ол 5 евро құрбар ақша емес. Сондықтан осындай мүмкіндікті қолданып, біздің кәсіпкерлер қолдануға біз ниет жасаймыз және ұсыныс береміз. Күніне 5 евро төлейсіз. Иә. Келіп кетіп, олар кез келген сала бойынша шақыртуға бола ма? Иә, кез келген сала бойынша енді база резюмені көріп, 99% кәсіпорындарға маман шақыруға болады. Білуімше, сіздер кәсіпкерлер палатасы мынау жас мамандардың шетелдерде барып тәжірибесін арттыруына жағдай жасалып отыр екен. Иә, енді кәсіпкерлерге тек қана мына бірінші бағдарлама емес, тағы да бірнеше бағдарлама бар. Соның біреуі болашақ бағдарламасы. Білесіздер, олар тек қана біздің студенттеріміз өзінің оқуын нығайту емес, екінші жағы біздің кәсіпкерлерге де көмек көрсету. Бұл жағы палатамен болашақ бірлесе жұмыс істеп, программа бар. Жаңағы инженерно-техникалық мамандар басқа мемлекетке барып, кәсіпорында бір ай жүріп, олардың тәжірибесін алып, осы Қазақстанға келіп, соны қолдану. Бұл бағдарламаны айта кетсек, бәрі тегін. Тек қана болашақтың өзінің экзамендері бар, ол қазақ тілі, орыс тілі тесті, қазақ тілі тесті, сосын жаңағы психологиялық тест және собеседование өту. Ол бағдарламаның өзінің болашақтың программасы. Сосын бұдан кейін бір ай біздің инженерлік-техникалық мамандықтар екі подотрасль дейміз. Бұл біріншісі сала бойынша. Біріншісі машиностроение бағыты, екіншісі стройматериалдарды производствосы. Сол екі сала бірінші қадамда сол екі саланы іріктелген. Сол екі саланың қазіргі таңда осы августтың нәтижесі бойынша бізде 32 заявка түскен осы оңтүстік Қазақстан. Ол бүкіл Қазақстанның бірінші орында осы оңтүстік Қазақстан өңірі. Оның енді жартысы іріктеліп 12 маманымыз біздің уже осы ноябрь айында Германияға кетеді. Ол если кәсіпорындарды айта кетсек, ол стандарт цемент деген компанияларымыз білесіз, машиностроение, арт құрылыс, Кентау трансформаторлық зауыты, сондай кәсіпорындардан мамандар Германияға ұшады және болашақта бізге экономикамызға оң ықпал жасайды деп сенеміз. Тек үлкен мекемелерден ғана жіберіп жатсыздар ма оқытуға? Жоқ, шағын үлкен деген ондай жоқ бізде. Тек қана жаңағы өзінің программаның бағдарламаға сәйкес инженерно-техникалық мамандық сол кәсіпорында 1 жыл жұмыс істеу керек, 3 жыл барлығы тәжірибесі болу керек, басқа да кәсіпорындарда жұмыс істесе де қиын емес, шыны керек, көптеген қызығушылық танытып жатыр. Енді екінші набор осы 1 қыркүйектен 31 октябрьға дейін жалғасады. Енді сіздің ниетіңіз болса, өзіңіздің жұмыскерлеріңізді жібергіңіз келсе, осы бағдарламамен жіберуіңізге мүмкіндік бар. Кәсіпкерлер палатасы жалпы мынау мектеп оқушыларының түлектері үшін мамандық таңдауда үлес қосып отыр екенсіздер. Иә, бұл да бір бағдарлама. Қазір білесіздер, өздеріңіздің де балаларыңыз бар шығар. Мектеп бітіргеннен кейін қай салаға, қай мамандыққа барам деген сұрақ туындайды. Бұл бағытта біз эксперименттік режимде осы облыстық акиматпен білім беру басқармасымен бірлесіп 15 мектепте профориентация жұмысын бастадық. Бұл не дегеніміз? Біріншіден біз оқушыға айтуымыз керек. Мынандай мамандықтар қазір нарықта ең спросқа востребованный мамандықтар осы дейміз. Екінші бағыттан мына мамандықтар экономист, юрист деген сияқты бұл мамандықты алсаң, ертең жұмыс таба алмайсың деп айтуымыз керек. Үшінші бағыт жаңағы өңірімізде 125 мың активный кәсіпорын бар дейміз. Сол кәсіпорындарда қандай спрос бар, қандай мамандықтарға, соның бәрін біз түсіндіруіміз керек оқушыға. Эксперименттік режимде аптасына 1 рет сабақ енгізіледі. Сол сабақта осы бәр сұрақтарды көтеріледі деп жоспарлап отырмыз. Енді Құдай қаласа осы октябрьдің 1-нен бастап 15 мектепте Шымкент қаласында осы сынып еңеді сабақ. Жалпы мақсат Байболатұлы, өлкемізде Құдайға шүкір кәсіпорындары ашылып жатыр көптеп. Енді болса да маман жетіспеу, басшылық тапшылығы орын алып жатады. Бізге хабарласқан көрермен барысында хабар. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды жолдай беріңіз. Саламатсыздар ма? Қонаққа бір сұрағым бар еді. Мен балам бар еді, оқу бітіріп қолында диплом бар. Бірақ кішкене жұмысқа тұру жағы қиындап жатыр да.
соны жұмысқа тұрғызып беруде кішкене көмектеріңіз болмайды ма екен, соны сұрап білейінші деп едім. Енді бізде арнайы ондай бағдарлама палатада қарастырылмаған, бірақ мемлекеттік бағдарламалар бар. Сіз білесіз, мына осы Шымкент қаласы, осы оңтүстік Қазақстанның әрбір өңірінде центр занятости деген бар. Ол жақта бір бағдарлама бар. Егер студент осы дипломын алып, жұмыс таба алмаса, сол жаққа тіркеледі. Сосын ол бізге әр кәсіпорынға жібереді. Мысалы, мынандай студенттің дипломы алды, резюмесі мынандай деп. Сосын кәсіпорын ол студентті өзіне алуға возможность бар. Сосын ол бұл студенттің зарплатасы бар, жол күресін бәрі мемлекет төлейді. Ал кәсіпорынға пайдасы неде? Ол ешқандай қаражат жағынан ақша төленбейді, және студент үшін іс тәжірибе алу жақсы мүмкіндік. Жалпы диплом алып жұмысқа тұра алмай жүргенде, әсіресе юристсің де, мамандықтар, экономистсің де. Бұл жаңағы айтып кеткен системалық проблемалардың бірі. Біздің профориентация жоқтың саласы нәтижесі. Егер жаңағы студент білсе, қай мамандыққа ертең түсем, қай дипломмен оқыса, егер ол мысалы техникалық мамандықпен жұмыс таба алмаса, ол бір жөн. Ал егер экономист болып, юрист болып жұмыс таппаса, ол енді нарықтың өзінің заңы, оны ешқай кәсіпорынды мәжбүрлеп, біз мына студентті немесе мына түлекті жұмысқа ал деп мәжбүрлей алмаймыз. Мақсат, қысқаға айта кетсеңіз, мынау дуалдық оқыту жүйесі бойынша бұл бағдарламаның мақсаты қандай? Біз енді бұл бағдарламаның мақсаты, біз Министерство образования, кәсіпкерлер палатасы, ұлттық кәсіпкерлер палатасы бірлесіп жол картасы дайындалған дуалдық оқытудың. Бұның мақсаты жаңағы кәсіпкер мен оқу ордасы бірлесіп маман дайындау. Және практика сағатын көбейту. Практика сағатын көбейткенде біздің студентіміз практикалық сағаттарды жаңағы кәсіпорында өту. Теорияны бірлесіп кәсіпорын колледжге мысалы келіп, мынандай теория сағаттары мүмкін керек емес шығар деген ұсыныстар. Рахмет, бағдарламамызға келіп, алтын уақытыңыз болып, кәсіпкерлер үшін пайдалы кеңестеріңізбен бөліскеніңіз үшін. Қымбатты көрермендер, бүгін бізде қонақта облыстық кәсіпкерлер палатасының директоры орынбасары Қасымбеков Мақсат. Мақсат, біздің Оңтүстік Рабат газетін оқитын шығарсыз. Бүгін жаңа саны жарық көрді, сізді осыны қолыңыз қалт еткен кезде оқи жүрерсіз деген. Рахмет. Сенімдеміз, арнамызға келгеніңіз үшін алғысымыз шексіз.